Көктөбеде кезекті кеш шақырылған жылдыздар Арай тобымен Әлшер Қайратұлы. Әлшердің алғашқы үлкен кеші болғандықтан шығар, бозбала уақытында келді. Кештің шымылдығын осы жігіт ашты. Бүгін барлығы 4 әнді айтым. Ол Алматы түні, Әдемім, Жанмауниге және Қайдағайдан. Ал Арай тобы кешігіп қалды. Әуеліде жұлдыз аруына шалдық қамба деп ойладық бізде. Бірақ мәселе мүлден басқада екен. Студиядан шықтық қой. Машинамыз тоналып кетіпті. Ішінде документтеріміз бар, еді керек документтеріміз. Гастрол сапарларымыз бар. Енді удостоверение барлық сияқты кетті. Мини-дискіміз кетті. Ақша керек адам ұрлаған ғой, не болса да. Айтарлықтай көп ақша болды деп айта алмаймыз. Бір 400-500 доллардың көлемі болды ішінде. Қалай тонаған, кім тонаған білсек тауып алып. Тауып алып сазайын берер едік дейді жігіттер. Ұрыларға өкпелері қара қазандай. Десе де көрерменге білдірмеді мұңдарын. Керісінше жиылған қауымның ыстық ықыласын көріп тоналғандарын ұмытып кетті. Хит-ТВ арнасының виджейлері әдеттегідей әншілерді марапаттап жиналған қауымен арнайы ойын ұйымдастырды. Жеңімпаздар үйлеріне құр қол қайтпады, оларға Хит-ТВ арнасы сыйлық табыстады. Бұл Алмалы қаланың ең биік нүктесіндегі соңғы кеш, сондықтан келесі жылдың жазына дейін.